Мұнай арзандай бастады. Қазір Brent маркалы қара алтын 80 доллардан сатылып жатыр. Баға соңғы бірнеше күнде 6%-дай төмендеген. Трейдерлер мұны ақша несие саясатының қатаңдатылуымен және әлем экономикасының нашарлауымен байланыстырып отыр. Яғни осының салдарынан сұраныс азайған, тіпті бағаның алдағы уақытта да арзандайтынын болжап отыр. Өйткені дәл қазір қара алтынның қымбаттауына ешқандай себеп жоқ дейді. Валюта бағамына тоқталайық. Бүгін теңге долларға шаққанда сәл нығая түсті. Қазір ақш валютасы 456 теңге, евро 502, ал рубль 5 теңге 60 тиын.